Агенттіктің аумақтық департаментінің қызметкерлері Шымкент қаласында аса ірі көлемде жалған шетел валютасы мен есірткі заттарын сатумен айналысқан бір топ тұлғалардың заңсыз әрекеттерін анықтап жолын кесті. Тінту кезінде жалпы құны 23100 ақш долларын құрайтын жалған банкноттар, сонымен қатар жалпы салмағы 6 келі болатын оралған гашиш табылып тәркіленді. Аталған фактілер бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды, Шымкенттің екі тұрғыны ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодекстің 201-бабына сәйкес, өзге де ақпарат таратуға жатпайды.